орталық жылыту қазандығы жоқ жалғыз облыс орталығы ол көкшетау облыс әкімі ермек маржықбаев алдағы уақытта энергия жылыту орталығының құрылысы басталатын мәлімдеді оған дейін көкшетау арестондар қаласы болып қала бермек брифинг барысында өңірдегі әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру үшін жергілікті тауар өндірушілерге 1.1 миллиард теңге займ берілгені белгілі болды бұл бағытта облыстық бюджеттен 600 миллион теңге қосымша бөлінген облыс орталығында көкше маркет әлеуметтік павильондар желісі кеңейіп келеді онда тұрақтандыру қорының тауарлары нарық бағасынан 10 15 бес төмен сатылады ермек маржықбаев аймақта ет және сүт шаруашылығына басымдық берілгенін айтты биыл 6 мың бас асыл тұқымды ірі қара мал сатып алынбақ сондай ақ етті фермаларды құру бойынша 112 жоба жүзеге асады 4 бас малдан тұратын 19 сүт фермасы бар осы орайда әкім облыстың ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілері тұрақты түрде елордаға азық түлік өнімдерін жеткізіп жатқанын айтты облыс әкімі қосша қашан қала статусын алатынын да все мы прекрасно знаем что каща... біз қосшы ауылында алпыс астам адамның тұратынын жақсы білеміз мұны бәрі растайды бірақ адам басын санай бастағанда қала мәртебесі берілу үшін бізге елу мың тұрғын тіркелу керек екі жарым ай ішінде біз бұл мәселемен тығыз айналыстық адамдар тіркелгісі келмейді олар сұлтанға тіркелгісі келеді бірақ қошыда тұрады